Сонымен баспана нарығында не болып жатыр? Баға тоқтаусыз өсіп барады. Мысалы, былтыр жаңа пәтердің құны 5%-ке қымбаттаса, бұл 2 ағайда 4-2%-ке өскен. Зейнетақы қорындағы салымын пайдалана алатын азаматтарды пәтер алуға асықпауға шақырған. Бірыңғай зейнетақы жинақтаушы қорының басшысы. Себебі кей эксперттің бағалауынша, бағаның өсуіне зейнетақы салымын пайдалану құқығының берілуі ықпалдасты. Тағы қандай факторлар әсер етті? Баспана нарығы көпіршік болып тулады да жарылады. Кей сарапшы осылай деп отыр. Бұл болжам дәл ашылған құмалақ болып шықпай ма? Данияр Қайыртай зерттеп көрді. Зейнетақы жинағының бір бөлігіне пәтер алғандардың бірі астаналық Инна Доскенова, бірақ бастапқы ойындағыдай жоғары санатты баспана ала алмапты. Себебі баға қатты шарықтап кеткен. 371 000 была за квадратный метр. Біз алмақшы болған пәтердің бір шаршы метрінің құны 371 000 теңге болған. Сонда ол пәтер шамамен 13,5 миллион теңгеге айналатын еді. Бірақ біз үйді енді сатып алайық дегенде менеджер хабарласып, зейнетақы жинағының бір бөлігіне баспана алатындарға 10%-ға қымбат сатылатынын айтты. Сөйтіп біз ол тұрғын үй кешенінен емес, еріксіз эконом санаттағы үйден пәтер алдық. Инна сонда да нарықты бақылап жүр, өйткені YouTube желісіндегі авторлық арнасы арқылы көрермендеріне кеңес береді. Айталық, өзіне бұйырмай қалған тұрғын үйдегі бір шаршы метрдің бағасы қазір 437 000 теңгеге жетіпті, яғни бір айда 17%-ға өскен. Ұлттық статистика бюросының мәліметіне осыған сай, ақпан айында жаңадан салынған үйлер қаңтардағыдан 1,2%-ға, ал екінші нарықтан қолдан алынған пәтерлер 3,1%-ға қымбатырақ бағаланған. Қаңтар айында бағасы сұраныс болмай жатып, бағасы сол уақытта көтеріп кеткен. Ипотека алатындай бағасы көтеріп жіберді вторичкада. Новостройкаларда, потому что материалдар қымбаттады. Олардың қымбаттауына бірін-біріне байланысқан жоқ. Десе де қызығы сол, қай өңірде зейнетақы жинағының ақшасын алғандар көп болса, сол өңірде баспана бағасы да көбірек өскен. Ақпан айында зейнетақы жинақтарының бір бөлігін көп алған Ақтау, Орал, Атырау қалаларында үй бағасы басқалардан едәуір көп өскен. Мысалы, Ақтауда шамамен 13%-ға, Оралда 8%, Атырауда 5%-ға қымбаттаған. Өткен жылда, мысалы, первичканың бағасы айтып отырғандай 5%-ға өссе, ал осы жылдың 2 ай ғана ішінде первичканың бағасы 4-2%-ға өскен. Бұл өте көп көпіршікке әкеліп соғуы мүмкін. Жылжымайтын мүлік нарығындағы көпіршік деген кәдімгі экономикалық термин. Ол тұрғын үйге сұраныс күрт көбейгендіктен бағасы өсе бастағанда пайда болатын ауытқушылық. Сөйтіп, қымбаттаған сайын жұрт дүрлігіп баспана алуға ұмтылады. Себебі баға одан әрі шарықтап кетуі мүмкін деп қауіптенеді. Ал мұндай сұраныс нарықты одан бетер қыздыра беретіні түсінікті. Осыдан әлгі көпіршік өсе береді, өсе береді. Үйдің нарықтағы құны өзіндік құнынан ауытқиды. Бірақ ертеме кешпе нарықтағы бағаға түзету жасалады, яғни баға бұрынғы қалпына келе бастайды. Сонда кей алыпсатарлар алған үйлерінен тезірек сатып құтылуға тырысады да нарықты құлатады, яғни көпіршік жарылады. Мысалы, 2008 жылғы дүниежүзілік экономикалық дағдарыс осы жылжымайтын мүлік нарығында 2000 жылдардың басында пайда болған көпіршіктің жарылуынан туындаған. Біздегі экономикалық сарапшылар жыл басынан бері осыған ұқсас қауіптің барын айтып келеді. Егер сол көпіршік жарылып қалса, бағалар резко түсіп қалады. Сол кезде үйді сатып алған адамдарда мемлекетте бәрі шығынға батып қалады. Қазір көпіршік бар ма жоқ па қиын айту, бірақ көпіршіктің барлық признактары бар. Көпіршіктің признактары ол біріншіден бағалардың өсуі, мемлекеттік бағдарламардың болуы да көпіршіктің бір признагі деп айтса болады. Экономист мемлекет есебінен субсидияланатын нұрлы жер, бақытты отбасы 7-20-25, баспана хит және 5-10-20 бағдарламалары мен отбасы банк ұсынатын ипотекалар нарықтағыдан төмен пайыздық мөлшерлемелері мен тұрғын үйге сұранысты арттырғанын айтады. Сөйтіп, ол қымбатшылыққа келген. Ал мақсат керісінше, баспананы халыққа қол жетінде ету еді ғой. Жылжымайтын мүлік қол жетінде болмай жатыр. Және бұл өсе берсе, бұл болашақта бұл жаңағы бағдарламалардың негізгі мақсатына да жете алмай қалады. Мемлекеттік бағдарлама мысалы алып тастасақ, ондай көп сұраныс болмайды. Ол сұраныс болмаса, ол экономикадағы заң білеміз, сұраныс болмаса, ол бағаны тоқтатады немесе түсіреді.
Енді бір экономист бұл пікірге қарсы, мемлекеттік бағдарламалар халықтың көп бөлігінің әсіресе жастардың баспаналы болуына септесетінін, ал ол болашағына сенімді әрі экономикалық белсенді тұрғындардың санын арттыратынын айтты. Ал бағаның өсуіне арзан ипотеканың қатысы жоқ дейді, оған өзге де себептер бар. Вопрос достаточно многофакторный. Нарықты жарты жыл бойы зерттегендіктен баспананың қымбаттауына зейнетақы реформасынан бұрын елдегі жалпы тұрғын үй қорының ахуалы себеп болғанын дәлелдей алам. Нарықтағы үйлердің 15% 40 жыл бұрын салынған, елорданы есептемегенде салынып жатқан үйлер өте аз. Мысалы, Қарағандыда тәуелсіздік жылдары небәрі 5 тұрғын үй кешені тұрғызылған. Ал Павлодарда қазір тек 100 жаңа пәтер сатылымда. Қат болғаннан кейін әрине қымбат болады. Маман қымбатшылыққа тағы бір себеп ретінде урбанизацияны атады. Сосын әне-міне бағы өсіп деген қауесеттерде нарықты қыздыратынын айтады. Мұны зейнетақы реформасына қарсы лоббистер әдейі істеуі де мүмкін дейді. Слухи о том, что высвобожденные пенсионные деньги. Халық зейнетақы жинақтарын алған соң баға өсет, көпіршік пайда болады деген қауесет, әлеуметтік желілердегі жазбалар мен түрлі сарапшылардың пікірлері қай уақытта көп тараса, сол уақытта үйлердің қымбаттайтынын байқадық. Зерттеу нәтижесі мына кестеде көрсетілген. Мәселен, былтырғы қарашадан бастап әлеуметтік желідегі жазбаларда көпіршік туралы пікірлер қаптаған. Содан бері бағаның да көтеріле бастағанын байқауға болады. Енді оның төмен түсуі екі талай дейді Эльдар Шамсутдинов. Ал риэлтордың ойы өзгеше. Жазға қарай бағасы төмендейді, себебі жаңа үйлер салынып жатыр. Осы аптада Ұлттық банк төрағасы зейнетақы қорынан 721 миллиард теңгеден астам қаражат салымшылардың есепшотына аударылғанын айтты. Оның барлығы дерлік, дәлірегі 99,7% үй мәселесін шешуге жұмсалатыны белгілі екен. Үй алушылар көбейгеніне тағы да сол Ұлттық статистика бюросы дәлел. Өткен айда тұрғын үйді сату және сатып алу келісімшарттарының саны 41 мыңнан асқан. Бұл қаңтармен салыстырғанда 90% көп. Ал осы жылдың тек екі айында былтырғы сол мерзімнен 40% артық келісім жасалыпты. Бірақ спекуляцияның бар болғаны ол анық. Себебі сұраныстың көбеюін күтіп отырған нарықтағы адамдар, мысалы, ол сатып алушылар, оларны үйді салатын компаниялар, ожиданияға байланысты бағаның өсуін де көріп отырмыз. Зейнетақы қоры болмаса, жылжымайтын мүлік нарығы тұрып қалар еді. Свойство пузыря уже давно изучено. Көпіршік баяғыда зерттеліп қойған құбылыс, соған сүйенсек бізде қазір көпіршік жоқ. Ал оның пайда болуын болжау тіпті мүмкін де емес. Данияр Қайыртай, Бақтияр Омар, Олжас Берікбаев, Апта.